Өңірде эпидемиологиялық ахуал нашарлап барады. Қатерлі дерт қазан айынан бері 137 адамнан анықталған. Осы уақытқа дейін вирус жұқтырғандардың жалпы саны 7000-ді құрады. Бұл туралы облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Мұхамғали Арыспаев баяндады. Сондай азаматтарды емханаларға тіркеу науқаны жалғасуда. 15 қыркүйектен басталған науқан 15 қарашаға дейін созылады. Яғни осы аралықта әрбір тұрғын өз қалауы бойынша емханаға тіркеліп тиісті қызмет түрін ала алады. Аймақта COVID-19 жұқпасының өсу бағыты байқалып отыр. Соңғы тәулікте 8 жағдай тіркелсе, оның 3-і симптомды, 5-і симптомсыз. Ауру әсіресе зейнеткерлер арасында көп тіркелген. Қазіргі таңда вирус жұқтырған науқастарды емдеу үшін 333 төсек орын жабдықталған. Облыстық жұқпалы аурулар ауруханасында 71 науқас ем алуда, ал 6 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Әйткенмен халық тым бейқам. Тыйым салынғанына қарамастан туған күн, үйлену тойы, садақа сияқты көпшілік шаралар күнде өтуде. Сондай-ақ кәсіпкерлік стандарында да санитарлық талаптар сақталмай отыр. Бүгінге дейін 158 мониторингтік топпен 440 нысаннан құқық бұзушылық анықталды. Өздеріңіз білесіздер, аурудың өзі 3 аймаққа бөлінген. Мысалы, жасыл аймақ дейді, сары аймақ дейді, қызыл аймақ. Егер қызыл аймаққа кіретін болса, уже біздер барлық карантиндік шараларды күшейтуге мәжбүр боламыз. Сондықтан қазір біздер жасыл аймақта отырмыз, бірақ ол бәрі уақытша. Егер де адамдар өздері жаңағы сақтық шараларын сақтамайтын болса, біздің облысымызда да сол ауру бағыты өсуі мүмкін. Жылына бір рет науқастар денсаулығын сеніп тапсыратын мекемені өз еріктерінше таңдай алады. Осы кезге дейін бұл мүмкіндікті 68,5 мың адам қолданған. Емдеу мекемесіне тіркелудің бірнеше жолы бар. Алғашқысы таңдаған емханаға аяқтай бару, екіншісі цифрлық қолтаңбаны қолданып, электронды үкімет порталы арқылы онлайн тіркелу, және тағы бір жолы халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы жазылу. Мамандар емхананың үйге жақын болуы маңызды екенін айтады. Сонда ғана дәрігерлер өз науқастарының денсаулығын тұрақты бақылауда ұстап, қысылтаяң шақта жедел медициналық көмек көрсетіледі. Акция барысында нөмірі 1-ші қалалық емханада тіркелген 6049 адам емхананы ауыстыруға ниет білдірген. ЕГОВ веб-сайты арқылы әрбір азамат өзі қалаған емханаға тіркеле алады. Бірақ емхана таңдаған уақытта тіркелген тұрғындардың жалпы санына да баса мән беру керек. Мәселен, терапевтке қабылдауға барғыңыз келсе, ол жерде 2200 адамнан, педиатр болса 900 адамнан аспау керектігін ескеру керек. Сондай-ақ жас ерекшеліктері де маңызды. Бір жерлерде 5 жасқа дейін қабылдаса, бір жерлерде 14 жастан бастап қабылдайды. Егер медициналық мекемен ауыстырғандар болса, олар жаңа емхананың қызметіне 1-ші қаңтардан бастап жүгіне алады. Аталған науқан мекемелер арасында бәсекелестік орта қалыптастырады. Яғни білікті дәрігер сапалы қызмет қайда барын анықтаудың ең тиімді жолы, дейді мамандар. Гүлсұр Амрат, Рүстем Ешан, Файдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.